Қайырлы күн, құрметті балалар. Қалдарың қалай? Жақсы! Біз бүгін Ботақан медиа алаңына, Ботақан ойын алаңына қош келдіңдер. Сендермен бүгін ерекше ойын ойнаймыз. Дайынбыз ба? Бұл ойынымыздың аты міне алдарыңда. Осы карточкада сақшы деген жазуымыз бар, және тентек деген жазуымыз бар. Және тағы да басқа атаулар бар. Бірақ кім сақшы қолын көтереді, ал кім тентек оны білдіртпеуің керек. Жақсы ма? Сен саған шықса тентек екеніңді білдіртпе. Сақшы болсаң, сен тентекті табуың керексің. Сондықтан да сол ойынды ойнаймыз. Дайынбыз ба? Ал мен олай болса таратайын. Жақсы, бір-бірден. Есімің? Сенің аты жөнің? Ерғанат. Арсений. Біздің кішкентай ханшайым Сымбат. Шұғыла. Димаш. Ал Айару. Дайынсыңдар ма? Сонымен тек қана кімде сақшы қолын көтереді, сізде ғой сақшы. Енді осы біздің арамыздағы ботақандардың арасындағы ерке тентек кім деп ойлайсың? Асықпай қара, Димашқа қара, Шұғылаға қара, Сымбатқа қара. Ал кімде деп ойлайсың? Не істеп тұрды прям? Асықпай ойлан. Сонымен Арсенийде ме? Мүмкін Арсенийде шығар, мүмкін Ерғанатта шығар. Әлде Сымбатта ма? Көзіне нақ біліп қоямын. Қайсысы? Вот либо Ерғанат, немесе Арсений. Неге Ерғанат дедің? Айтшы, ойыңды айт тезірек. Өйткені прям былай. Сені тентек дейді. Жоқ, мен тентек емеспін. Менің ойымша Димаш. Ол Димаш дейді. Димашқа келісесің ба? Тағы кім? Сен басында Арсений дедің? Точно Димаш емес, өйткені өйтіп отырған. Жоқ, сен. Димаш мен емес. Ол емес. Арсений мен емес, Димаш мен емес. Сонда неге Димаш деп ойладың? Сен басында Арсенийға жібердің? Арсений не үшін олай ойладың? Мен Димаш деп ойламаймын, өйткені ол сразу көрген, Ерғанат екеуі көрген сайын сразу не істеп бастады да. Ал Димаш қарағаннан кейін просто отырды да, таңғалма, ештеңе істемейді. Димаш, иә? Иә, Димаш. Димаш деп ойламаймын мен. Немесе Ерғанат, немесе Арсений. Екеуінің бірі. Нақтысы? Не үшін екеуінің қандай әрекеттері саған тентек деп ой салды? Біреусі жыбырлап отыр, екіншісі Арсений, екіншісі. Мен емеспін деп отырды, содан шылады. О, тағы қандай Арсенийдің әрекеті қалай сонда? Қандай тентекті жасады? Қалай айтсам? Ол сол қараған кезде не істеп бастады, тоже жыбырлап бастады, сосын қойды. Сен жыбырладың ба? Димаш емес. Ерғанат деп ойлаймын. Нақты жауабын Ерғанат. Сен? Ол мен емес. Кімді білесің? Димаш па? Димаш. Арсений Димаш деп? Димаш деп ойлаймын. Димаш деп ойлаймын. Нақты жауабы? Мүмкін Шұғыла, мүмкін Сымбат. Не знаю, вот. А неге сен Димаш деп ойлайсың? А вдруг ол... Жоқ, мен Димаш деп ойлап тұрған жоқ. Мен наоборот Димаш емес деп ойлап тұрмын. Димаш, ол Димаш. Мен емес. Сонымен? Скрытный емес. Ол прям... Вот мен қазір көзінен біліп тұрмын да, что ол емес екен. Сонымен нақты жауабың, нақты соңғы жауабың кімге тоқталамыз? Нақты жауабың Ерғанат. Ерғанат. Ерғанат тентек. Ерғанат деді. Егер де сен таба алмасаң, бір өнеріңді көрсетесің. Жақсы ма? Дайынсың ғой? Мен тентек емес. Қабылдаймыз ба? Сонымен? Ерғанат емес. Ерғанат емес. Давай. Ерғанат емес, сонымен кімге қалдырамыз? Ойың? Қайсысы? Арсений, Димаш, Шұғыла, Сымбат. Кім? Шұғыла. Шұғыла. Неге сен Шұғыланы тентек деп ойладың? Басында Ерғанат дедің, енді Шұғыла ауысып кеттің. Покинула чат. Неге? Покинула чат. Мен дәл Димаш сияқты отырмын, түкте ұстамай, тыныш. Тоже жаңағыдан да скрытный. Арсений айтқандай скрытный болып отырды. Қиын болады. Қара, асықпай қара, сонымен қайсысы тентек? Мүмкін ол тентек, мүмкін... Үшеуіміз, точно үшеуіміз. Енді осы үшеуінің біреуіне тоқтал.
Шұғыла. Нақты жауабым шұғыла. Нақты жауабың Шұғыла. Шұғыла. Сонымен естідіңдер ғой? Шұғыла сен ба, сен емес пе? Сонымен тапты ғой, Иә. Тексерек, міне, тендек біздің Шұғыла. Шұғыла, біздің енді сені тапты, сондықтан да сен қошеметті қосып қоямыз. Өзіңнің бір өнеріңді көрсету керексің.